Әйеліңмен дос бол, үйіне береке кіреді. Білімдімен дос бол, сасқанда ақыл береді. Өз жарынды жаттай күт, жат көрсін де түнілсін. Бір-бірінді қадір тұт, жұрт үлгі алсын, үнілсін. Үйдің ұлығы ер, ұйытқысы әйел. Әйелдің даусы қатты шыққан үйдің босағасынан жақсылық күтпе. Әйелді теппе аяқпен, сағы сынар, баланы ұрма таяқпен, бағы сынар. Әдепті келін ауылдың көркі. Ана сүті бой өсіреді, ана тілі ой өсіреді. Қонағын сыйламаған үйін сыпырады, я болмаса баласын ұрады. Әйелі жақсы жігіттің жағасы ағарар, әйелі жаман жігіттің шашы ағарар. Ақылды туған қыз бала, батыр туған ұлмен тең. Бақ қонатын адамның ұлы епті, қызы көрікті. 6 ұл туған ананы ханым десе болады. Кезек сыйлаған ағайынды жаным десе болады. Атадан ұл қалса, өзі қалғаны, қыз қалса, ізі қалғаны. Асығу баланың ісі, аттандыру ананың ісі. Жақсы әйел тені жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Ауылдасын жақсы болса, ағайының не керек? Алғанын жақсы болса, айтын тойын не керек? Әйел жерден шыққан жоқ, ол да еркектің баласы. Ерлер көктен түскен жоқ, әйел оның анасы. Атын жебірі болса, Құдайдың бергені, қатының жебір болса, Құдайдың ұрғаны. Ай мінбей атынды мақтама, жол тұрмай қатынынды мақтама. 2 қатын алғанның құлағы тынбас, есекке мінгеннің аяғы тынбас. Жаман қатын байына жалғыз атын сойғызар, жақсы қатын жолдасын жоқтан құрап тойғызар. Жақсы қатын жүн қарыз алады, жаман қатын су қарыз алады. Суды құм бөгейді, дауды қыз бөгейді. Жақсы келін құрдасындай болар, жақсы ұлын сырласындай болар. Жалғыз қаздың үні шықпас, жалғыз қыздың мұны шықпас. Ердің жақсысы елімен ойласады, әйелдің жақсысы ерімен ойласады. Қатын көп болса, шөмішті ит жалайды. Жақсы болса алғанын, үйінен кісі кетпейді. Жаман болса алғанын, шын досында шеттейді. Аналар туып жатқанмен, даналар күнді келмейді. Шешек атпай тұрғанда, гүл сұлуы білінбес. Сырын ашпай тұрғанда, қыз сұлуы білінбес. Әйелін сыйлаған, үйін сыйлаған, елін де сыйлай біледі. Жақсы әйелдің баласы да күтулі, жұмысы да бітулі. Кербез қыз қартайғанын сезбейді. Әр әйелде болады мың сан қылық, қылықтың ең жаманы жасандылық. Қызда қылық жоқ деме, момында былық жоқ деме. Қыз баланың қымбаты мен қимасы, ұяты мен ибасы. Әйелге ана, балаға дана деп қара. Қой баққанға аттандатпа, тіс қаққанға қыз таңдатпа. Қыз бақты 40 құрақ. Шешесін ықпайтын әкеден ықпайтын ұл тумайды. Шешеге тартпайтын, әкеге жүк артпайтын қыз болмайды. Әйелді табағынан байқа, баланы талабынан байқа. Әйел күлсе үй жарық, әйел жыласа шаңырақ қаран. Әйел отбасының жүрегі, жүрек тоқтаса тіршілік мәнін жоғалтады. Әйелдің 4 түрі болады. Ниеті қураған әйел, ынсапсыз әйел, үйдің құты болған әйел, кесір әйел. Тыстағы мың жаудан үйдегі бір жау жаман. Қартая келгенде қатын жақын болады. Күшін басым болса, жатын жақын болады.
Сараң қатын майын тығумен құртар, жаман қатын кірін суымен жыртар. Екі қатын алғанын, өзінді отқа салғанын. Қатыны би жігіттің, қайын елі қадірлі. Еркек дауысты әйелдің ісі болмас, қатын дауысты еркектің күші болмас. Бір қатын тамағымен тойғызар, бір қатын қабағымен тойғызар. Долы қатын жылауық, сұғанақ қатын сұрауық. Жаман қатын алғанын жау үйінде, екі қатын алғанын дау үйінде. От жақпаған үй қорамен тең, кісі кірмеген үй моламен тең. Бір үйде екі әйел болса ойран, бір үйде екі сиыр болса айран. Өзіңмен өзің бол, басқа рөлдердің барлығы бос емес. Өз армандарыңызды орындау үшін әрекет етіңіз, әйтпесе өзгелердің арманын орындау үшін жалданасыз. Бақытқа жеткізетін бір-екі есік жабылса, екіншісі ашылады. Бірақ біз жабығына қарай беретініміз соншалық, ашығына мән бермейміз. Адамның негізгі міндеті күнелту емес, өмір сүру. Ақшасының жоқтығына бәрі шағымданады, бірақ ақылының жоқтығына ешкім шағымданбайды. Әрекет етпей арманға жетуді ойлау, егін екпей оны орып алумен тең.